Ассалаумағалейкум, құрметті оқушылар. Біздің келесі ұсынып отқан тақырыбымыз трапеция. Трапеция тақырыбы жалпы планиметрия емес, геометрияның ішіндегі ең күрделі тақырыптардың бірі. Трапецияға байланысты есептер өте күрделі болып келеді, планиметрияның басқа, стереометрияның басқа фигураларына қарағанда. Бұнда айтатын нәрсе, формуласы көп емес, аудан табатын екі формуласы бар. Екі диагонал арқылы, арасында бұрыш арқылы және мына орта сызықпен биіктік арқылы табуға болады. Одан кейін егер іште шеңбер сызуға болатын болса, онда қарама-қарсы қабырғалардың қосындысы тең болу керек деген сияқты қасиеттері бар. Бұдан басқа ешқандай формулалар жоқ. Біз осылардың әр мысалға мұқият тыңдауларыңызға кеңес береміз, өйткені есептері өте күрделі. Алғашқы мысал. Параллель қабырғалары 18 см және 12 см, ал биіктігі 9 см болатын трапецияның ауданын табыңыз. Жалпы трапеция дегеніміз екі қарама-қарсы қабырғасы параллель болатын төртбұрышты айтамыз. Яғни оны табандары деп айтады бізде. Біреуі 12, біреуі 18, яғни екі табанын берген. Одан кейін биіктік берілген. Биіктігі 9. Бізге ауданын тап. Бізде аудан табатын формула бар. Екі табанын қосып А плюс Б бөлінген 2 көбейтілген H. Мына екеуін қосып 2 бөлсек, бізде орта сызық шығады. Кейде орта сызықтың өзін бірден беру мүмкін. 12-ге 18-ді қосамыз, 2-ге бөлеміз, 9-ға көбейтеміз. Екеуін қоссақ 30, 30-ді 2-ге бөлеміз 15, 15 9-ға көбейтсек 135 есептің жауабы. 10-шы мысал. Тең бүйірлі трапецияның периметрі 40 см, ал орта сызығы 12 см-ге тең. Трапецияның бүйір қабырғасын табыңыз дейді. Мына екі табаны А және Б болсын. Мына екеуі X-тен, екеуі де бірдей, өйткені бұлар бүйір қабырғалар. Бізге орта сызық берілген, орта сызықты арқылы біз мына екеуінің қосындысын табасақ болады. Бізде мынау 12-ге тең. Демек, екі табанның қосындысы А плюс Б бізде 24-ке тең. Енді периметр дегеніміз ол барлық бүйір қырлар мен табандар қосындысы, яғни X қосылған X 2X қосылған А қосылған Б бізде периметрге тең, яғни 40-қа тең. А плюс Б-ны біз жаңа тауып алғанбыз, орнына қоя саламыз. А плюс Б бізде 24, 24-ті мына жаққа минусқа өткіземіз, 16. Демек X тең 8-ге. Бізде бүйір қабырғасын тап деген есептің жауабы. 20-шы мысал. Трапецияның диагоналдары өзара перпендикуляр. Олардың ұзындықтары 7 және 8-ге тең. Трапецияның ауданын табыңыз. Бізде трапецияның диагоналдар арқылы табатын формуласын білеміз, ауданды соған салассақ болады. Бізге ешқандай сызба сызудың қажеті жоқ. Ол формула мынандай. S тең 2-ден 1, D1 көбейтілген D2 және арасындағы бұрыштың синусы. 2-ден 1, бір диагонал 7, екіншісі 8, ал бізде арасында өзара перпендикуляр, демек синус 90 градус деген сөз. Ал синус 90 градус бізде 1-ге тең. Екеуін көбейтеміз 56, 56-ны 2-ге бөлеміз 28 есептің жауабы. 27-ші мысал. ABCD трапециясында AD және BC қабырғалары табандары. AD және BC-ның қатынастары 2-ның 1-ге дейін қатынасындай. EBC қабырғасының ортасы. AED үшбұрышының ауданы 60 см квадрат болса, трапецияның ауданы табыңыз дейді. Бізде сызбасы осылай келеді. Мынау AD-ны біз 2x деп белгілейік. Онда BC бізде x болады. Бізде мына E нүктесі BC-ның қақ ортасы болғаннан кейін, мына жер x бөлінген 2, мына жерде x бөлінген 2 деген сөз. Енді мына биіктік түсірейік бізге, ол аудан табуға қажет болады бізге. Мынау H болсын. Енді AED үшбұрышының ауданын жазайық. Мына биіктікпен қабырғасы арқылы. AD мен EF дейсілайық. EF биіктік. Онда AED-ның ауданы, яғни 60, ол тең бізде 2-ден 1, қабырғасы 2x көбейтілген биіктігі. Сонда 2-мен 2 қысқарады, тең болады H көбейтілген x-ке. Енді трапецияның ауданын жазып көрейік. Неге тең болады? Трапецияның ауданы тең BC қабырғасы x, AD қабырғасы 2x,
бөлеміз 2-ге, көбейтеміз h-қа. Тең 3x, 3x-ті 2-ге бөлсек 1,5 x көбейтілген h. Яғни мынау бізде трапецияның ауданы. Ал бізде hx-тің екеуінің көбейтіндісі белгілі, ол 60-ға тең. Сонда мына жерге 60-ты қоя саламыз. 1,5 көбейтілген 60 тең 90 см квадрат есептің жауабы. 34-ші мысал. Трапецияның орта сызығы 10-ға тең. Және ол трапецияның ауданын 3-тің 5-ке дейін қатынасындай бөліктерге бөледі. Трапецияның табан қабырғаларының ұзындықтарын табыңыз деп. Бізде бұл жерде трапеция орта сызығына бізде белгілі 10. Аудандарының қатынасы 3-тің 5-ке дейін қатынасындай деп берген. Яғни мына 3s, астындағы трапецияның 5s деп аласылайық. Мына табандар белгісіз, бізге осы табандарын табу керек. Мына биіктік түсіретін болсақ, мынау тура орта сызық болғандықтан тура қақ бөледі, яғни мынау да h деп ала салуға болады. Енді h бөлінген 2 деп алайық. Мынау да h бөлінген 2 болсын. Сонда мынау жалпы ұзындығы h болады. Енді мына бірінші кішкентай трапецияның ауданын табайық. Кішкентай трапецияның ауданын жазатын болсақ, кішкентай трапецияны s дей салайын. А қосылған 10-ның табандары бөлінген 2 көбейтілген, бұның биіктігі h бөлінген 2. Осы бізде тең 3s-ке. Енді мына астындағы трапецияның ауданын жазамыз. S2 деп қоя салайын. Оның табандары 10, b қосылған 10 болады. 12-ке бөлеміз де, оның биіктігі h бөлінген 2. Бұл бізде тең болады 5s-ке. Енді мына 2-ні көбейтсек 4 болады. 4-ті мына жақ көбейт жүрсек, бізде мынандай нәрсе шығады үстінде. h a плюс 10 тең болады 12s-ке. Мына жақта 4-ті 5-ке көбейтсек 20 болады. Сонда h b қосылған 10 тең болады 20s-ке. Енді осы теңдеуді бір-біріне бөліп жібереміз. Мына жақта, мына жаққа, мына жақта, мына жаққа. Сонда бізде мынандай шығады. h-тар қысқарып кетеді. a қосылған 10 бөлінген b қосылған 10 тең болады. Мына екеуін бөлсек s-термен s қысқарады. 12 мен 20-ны 4-ке қысқартып жіберсек болады. Сонда 5 бөлінген 3 болады. Енді пропорция жазамыз осы жерден. Пропорцияны жазатын болсақ, 3b қосылған 30 тең болады 5a қосылған 50. Осы жерден a-ны ма, b-ны ма, қайсысын өрнектеп алсақ та ешқандай айырмашылық жоқ. Мысалға біз a-ны өрнектеп алсақ осы жерден. 50-ді былай қарай өткізіп жіберсек, минус 20 болады. 30b минус 20 тең 5a. Енді барлығын 5-ке бөліп жіберсек, менде a шығады. Яғни a тең болады. 3b-ны 5-ке бөлсек 0,16b. 20-ны бөлсем 4. Енді осы бізде орта сызық белгілі. Ал орта сызықты қалай табамыз? Орта сызық дегеніміз ол бізде a плюс b бөлінген 2 осыған тең болған деген. Демек a плюс b екеуін қоссақ 20-ға тең болу керек. Осы жерден a-ның орнына b-ны әкеп қойсақ, b шығады бізде. Енді b қосылған 0,16b азайтылған 4 тең болады 20-ға. Осы жерден 1,16b тең болады, минус 4-ті бай өткізсек 24 болады, b тең болады 24 бөлінген 1,16. Бізден ыңғайлы болу үшін бөлу үшін мысалы 240 бөлінген 16 десек болады, екі жақтығын қойсақ бізде. Қысқартамыз, 8-ге қысқартып жіберуге болады. 30 бөлінген 2 немесе 15. b шықты бізде. Енді b бар болса, мына жерден a таба саламыз. a тең болады 20-дан азайтамыз 15-ті тең 5-ке. Сонымен есептің жауаптары 5 және 15. 48-ші мысал. Тең бөлі трапецияның периметрі оған іштей сызылған шеңбердің ұзындығынан 2 есе үлкен. Трапецияның табанындағы бұрышты табыңыз дейді. Сонда бізге биіктік түсіретін болсақ, керек болады. Мына жер, мына альфаны тап деп жатыр. Мына қабырғасы А болсын, үлкен қабырғасы Б болсын, мына екеуі С болсын. Бізде енді трапецияға іштей шеңбер сызылған болса, мынандай қасиет бар екен білеміз. А плюс Б қосылған А плюс Б тең болады бізде 2 С-ға. Яғни С тең болады А плюс Б
бөлінген 2. Енді бізде периметр туралы айтылған, осы туралы қазір теңдеуін құрайық. Периметр дегеніміз ол А плюс Б қосылған 2С-ның орнына қайттан А плюс Б-ны жазсақ болады 2С-ның орнына. Сонда ол тең болады. Мұна ұзындығынан 2 есе үлкен. Іштей сызылған шеңбердің ұзындығы бізде 2πr формуласы. Іштей сызылған шеңбердің радиусы болсын. Мына жақтан шығатыны бізде 2А плюс Б, мына жақтан 4πr. Осы жерден r-ді тауып аламыз. R тең болады А плюс Б бөлінген 2π. Жерден 2-ні қысқаратта 2π болады. Енді, ал біз білеміз, дәлелдеген бойынша, мына жерде көрініп тұр, мына шеңбер сызылса, іштей, мына биіктік, мына радиустың 2 есе көп болады. Яғни, мына жерді табу үшін, мына радиусты 2-ге көбейтеміз. Яғни, 2-ні қысқарып кетеді да, мына жер биіктігі А плюс Б бөлінген π болып қалады. Ал С деген бізде бағана тапқан болатынымыз А плюс Б бөлінген 2 ол. Енді бізде мынау бар. Мына бұрыштың синусын табамыз. Өйткені синус альфа тең болады бізде қарсы жақтан катеттің гипотенузаға қатынасы. Яғни синус альфа тең А плюс Б бөлінген π. Осыны бөлеміз, көбейтуге айналдырып жіберейік. Бірден 2 жоғарыға кетіп қалады да, А плюс Б төмен кетіп қалады. Гипотенуза. А плюс Б плюс қысқарады, 2 бөлінген π қалды. Сонымен есептің жауабы альфа тең арк синус 2 бөлінген π.